Біз Ресей Федерациясында тұрмыз ба? Біз Ресей Федерациясында тұрмыз ба? Біз Ресей Федерациясында тұрмыз. Мынау Ресей Федерациясы ма? А? А қандай тіл бізде мемлекеттік тіл? Мен, мінекей, полиция, солтүстік полиция басқармасында азаматтарды қабылдау несінде тұрмын. Мені «здрасте» деп қарсы алды Ресей Федерациясының тілінде. Керемет. Енді мен қалай басшыларға өтем? Не шығады олар? Мен сізден сұрап тұрмын. Извините, я не понимаю. Не понимаете? Да. А қалай сіз мұнда отырсыз? Кім сізді мұнда отырғызып қойды? Қалай сіз осы мемлекетте істейсіз, мемлекет тілін не понимаете? Қалай сіз отырсыз онда? Қалай жұмыс істеп отырсыз? Мінекей, осылай Кереку қаласында Нұрлан Масымов бізде ішкі істер департаменті басшысы, Бек Данияр қала басшысы, Бөлежанов орталық полиция басшысы қойып қояды адамдарды, кім осы мемлекеттің тілінде қызмет көрсетпейді. Оны нұсқау беріп отырған Сқақов Иман Ислам. Мен солай ұғамын. Мінекей, мен солтүстік полиция бөліміне келдім, мен қызмет көре алмай тұрмын. Мұнда жазылып тұрғанда тек қана Ресей Федерациясының тілінде. Енді мен осылай тосып тұрамын ба?